Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен біз Иса Крафт. Бүгін біз қазір Майнкрафтта ерекше машина жасайтын боламыз. Ал ендеше бастаймыз. Так, біз осы жерден шықтық. Енді біз қазір қарапайым машина жасайтын боламыз. Так, біз ең қарапайым машина жасайтын боламыз. Бізге керектері осы және кнопка керек. Әрине, кнопка және де стеклянная панель керек. Және де карти ступени және де рельс пен вагонетка керек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, осылай тұрады. 4, 5, 6, 7. 7 блоктан қойдық әрине. Ең қарапайым машиналары осы. Енді сіздерге айта кететінім, осылай қоясыздар. Енді мынандай заттар керек. Бұл әрине от жақта жанып тұратын затты. Белый бетон қоямыз. Енді мына жерге біреу стекло керек. Стеклодан кейін өстеміз, өстеміз. Және де осылай, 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 және де осылай істейміз. Және де өстіп тұрады ғой. Енді осы жерге былай, былай болды. Енді жасап болдық. Өстесіз де отыра саласыздар. Енді тағы да айта кетейін, тағы да бар әрине. Тағы да жасаймыз. Ұнаса лайктарыңыз басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Каналға тіркеліңіздер. Ертең тағы да видео шығады. Осылай. Не, осылай қоясыздар. Мына жерге рамка, осылай, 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 осылай қоясыздар. Және осылай. Міне дайын болып шықты. Біздің машинамыз әрине дайын болып шықты. Енді келесі машине. О, әрине кішкентай. Осылай. Бұл ең маленькая машина. Ең маленькая машина. Бұл әрине КамАЗ. Осылайна КамАЗ бұл. Так, енді осылай. Міне маленькая машина. Міне маленькая машина деп атауға болады. Маленькая машина. Да, и енді осылай жасап салуға да болады. Енді кнопкасы елес емес пе? Призрак. Сондай Майнкрафтта призрак болады. Не болды. Енді келесісін жасайтын боламыз. Сау болыңыздар, достар. Осымен бүгін киномыз аяқталды. Сау болыңыздар.